Армысыздар, ТДК 42 телеарнасында күндізгі жаңалықтар. Студияда Айдана Мәулен қызы. Елде орын алған су тасқыны бойынша қылмыстық іс қозғау керек. Мәжіліс депутаты Абзал Құспан бастаған топ бас прокуратураға сауал жолдап, су тасқынның алдын алмаған, салғырттық танытып жол берген үшін жауапты тұлғаларды, яғни әкімдерді жауапқа тартуды талап етті. Тасқын су барысында батыс өңірін аралап келген депутат Құспан әкімдіктер өзен бойындағы су жайылмаларынан жер берген, саяжайларды іс жүзінде тұрғын үйге айналдырған, яғни жарық, газ тартып, азаматтарды тұрақты тіркеуге рұқсат бергенін айтады. Биыл елімізде әрі көлемдегі су тасқыны орын алды, әлі де судың бетін қайтару шаралары жүріп жатыр. Су тасқынында мемлекет те, азаматтар да аса әрі көлемде шығынға ұрынды. Адамдарымыздан айырылдық, деді депутат Құспан. Су басқан аймақтарда болып қайтқан мәжілісмендер жергілікті әкімдіктер тарапынан заңсыз әрекеттер жасалғанын айтады. Батыс Қазақстан облысы мен Атырау облысының Құлсары қаласы бойынша бас прокуратура деңгейінде тексеріс жүргізу керек, деді депутат. Су тасқынының алдын алмаған, салғырттық танытып жол берген үшін жауапты тұлғаларды, яғни әкімдерді жауапқа тартуды талап етті. Әкімдіктер өзен бойында су жайылымдарынан жер берген, саяжайларды іс жүзінде тұрғын үйге айналдырған, яғни жарық, газ тартып азаматтарды тұрақты тіркеуге рұқсат берген. Сондай-ақ заңсыз бөгеттер салған. Құлсарыға қатысты жергілікті белсенділер, облыстық, аудандық мәслихат депутаттары Жем өзені бойындағы заңсыз салынған бөгеттер туралы мәселені былтыр 2023 жылы көтеріп, жергілікті әкімшілік пен прокуратура тарапынан ешқандай қолдау таба алмаған себепті оларға сенбейді. Барлық тиісті құжаттар, фактілер менің қолымда бар. 2011 жылы орын алған су тасқынынан Батыс Қазақстан облысының билігі сабақ алмағанға ұқсайды. Сол кезде де бүкіл мамандар өзен жағасынан үй салуға рұқсат бермеу керек деп дабыл қаққан болатын. Енді сол жерлер тағы да суға кетті. 2011 жылы Самал ауданы саяжайын тұрғындарына деп мемлекет облыс орталығына үй салып берді. Алайда саяжай жерлерін мемлекет қорына қайтарып алған жоқ. Абзал Құспанның айтуынша, жергілікті жерде шенеуніктер жерді иемденіп алып, қайта сатып пайда көріп отыр. Әкімдікке жақын пысықтар мен пысықайлар гектарлап тегін жер алып алады да, қара халыққа 10 сотықтан бөліп сатады, болды. Нәтижесінде жергілікті әкімдік қызметкерлері сол жерді бөлу мен берудің қызығын көреді, қарапайым халық зардабын тартады, ал барлық шығынды мемлекет өз мойнына алады. 30 жылғы ескі схема қашанғы жалғаса бермек. Мәжілісмен бас прокурордан тасқын судың алдын алмай, енді мемлекетті шығынға батырып отырған тұлғалар жауапқа тартылу керек деп талап етті. Бұл фактілер тек Батыс Қазақстан облысы мен Атырау емес, барлық өңірге тән жағдай. Бұдан шығатын қорытынды біреу: жер заңнамасына қатысты кең көлемді кешенді тексеру тек республикалық деңгейде ұйымдастырылса ғана нақты нәтиже болады деп есептеймін. Мен өз тарапынан осындай комиссия ұйымдастырылған жағдайда қолымдағы барлық материалдарын бөлісуге дайынмын. Соңғы 2 жылда Батыс Қазақстан облысында жерге қатысты жемқорлық фактілері мен әкімдіктің де тіпті облыс прокурорында лауазымды қызметкеріне сот үкімдері шықты. Ең соңғы факті елді су басып дүрлігіп жатқанда Орал қаласының архитекторы пара алу үстінде ұсталды. Өкінішке орай, мұндай фактілер тек жоғарыда аталған Батыс Қазақстан облысы мен Атырау өңірлерінде ғана емес, барлық аймақта орын алуда, дейді депутат. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ильясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Қазақстанға бизнес климатты зерттеуге келген Гарвардтың 16 магистрантына Алматы қаласының әкімі Досаев пен жергілікті кәсіп иелері еліміздің инвестициялық мүмкіндіктерін таныстырды. Жас ғалымдардың ой-пікірін бірге білейік. Әлемде Гарвардты ең беделді университет ретінде таниды. Себебі оның тарихы, ықпалы мен жеткен жетістіктері өте жоғары. АқШ-тың жоғарғы оқу орындары ішіндегі ең көнесі, уақытпен сыналған сапалы білімнің айқын дәлелі. Зерттеуші құрамның қатарында Мұхит Асхан магистранттармен қатар Google, Bank of America және тағы басқа ірі компаниялардың өкілдері бар. Келу мақсаты бизнесті жүргізу мен экономиканы дамытуда тәжірибе жинау. I think we've had many interesting discussions today. Қазақстанға келгеніме қуаныштымын. Бүгін көптеген пікірталас өткіздік. Біріншіден, Қазақстанның халықаралық деңгейге қалай шығып, цифрлық реформаларды жүзеге асырып жатқанын және климаттық саясатты қалай жүргізіп жатқанын білу қызықты болды. Бұның бәрі экономиканы жаңа жаһандық деңгейге шығару үшін маңызды екені сөзсіз. Қонақтар Қазақстанның инвестициялық мүмкіндіктерін жоғары бағалады. For the rest of the day, we've really enjoyed learning from various businesses. Бұл Қытай мен Ресейдің арасында орналасқан тәуекелді де, мүмкіндікті де ұсынатын өте перспективалы нарық. Бүгін біз бизнес ортаның да, мемлекеттік басқарудың да сарапшыларымен кездестік. Бізді алдағы 5 жылда елдің жалпы ішкі өнімін 2 есеге арттыру жөніндегі өршіл мақсаттан қалдырды. Мені энергетика саласы қызықтыратындықтан, Қазақстанның жасыл энергия пайдасына дәстүрлі энергияны пайдаланудың азайтып жатқанын естігенде қуандым. Гарвард түлектерінің арасында қазақтар да бар. Тәуелсіздік алғаннан бері 78 адам бакалавр,
магистратура және докторантурада білім алды. Ал 100-ден астам адам Гарвардтың әр түрлі мектептерінде біліктілігін арттыру бағдарламаларын аяқтады. It was a sort of... Бұл сапар өте мазмұнды болды, және біз Қазақстандағы Гарвард түлектері қауымдастығымен байланысымызды кеңейтіп жатқанымызға қуаныштымыз. Осы елге және Орталық Азияның басқа да мемлекеттеріне тікелей шетелдік инвестиция қалай тартылатынын білу қызықты болды. Қазақстан үлкен амбициясы бар мемлекет. Қонақтардың сапарын Қазақстандағы Гарвард түлектері қауымдастығы ұйымдастырды. Арушан Ғайнулла, Елмұра Мангелді, Нұрлан Шамғон, ТДК 42 телеарнасы. Астана қаласында ұлттық ұланның авиациялық базасы ашылды. Айтулы шара президент Қазақстан Республикасының қарулы күштерінің жоғарғы бас қолбасшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың қатысуымен орын алды. Авиабазаның Елорда әуе айлағында орналасуы жеке құрам мен техниканы қажет жеріне уақытылы жеткізуге мүмкіндік береді. Сондай-ақ әуеден барлау жүргізу, зардап шеккендерді эвакуациялау кезінде ұлттық ұланның бөлімшелеріне авиациялық қолдау көрсететін болады, деп хабарлайды Ақорда. Отан қорғаушылар мерекесі қарсаңында Елордада ұлттық ұланның авиабазасы ашылды. Авиациялық базаның ашылуына қатысқан мемлекет басшысы бұл ұлттық ұланған емес бүкіл әскеріміз үшін айтулы оқиға деді. Аталмыш база күштік құрылымдардың әлеуетін едәуір арттыруға мүмкіндік бермек, ұшқыштардың шұғыл әрекет етуіне жағдай жасайды. Мемлекет қарулы күштерді жабдықтап, әскери инфрақұрылымды дамыту мәселесін айрықша назарда ұстайды, деді Тоқаев. Сондай-ақ президент елде орын алған алапат тасқынға қарсы күресте сарбаздардың еңбегіне баға берді. Биыл еліміз алапат тасқынға тап болды. Сын сағатта сарбаздарымыз халыққа қорған болып, алдыңғы шептен табылды. Олар антқа адал болудың озық үлгісін көрсетті. Осы орайда мен әскери ұшқыштардың кәсіби тұрғыдан білікті және шебер әрекетін ерекше атап өткім келеді. Олар зардап шеккен аймақтарға гуманитарлық жүк жеткізді, азаматтарды қауіпсіз жерге көшірді. Соның бәрін мінсіз атқарды. Президенттің айтуынша, Қазақстанның әскери қызметшілері Біріккен ұлттар ұйымының аясындағы түрлі халықаралық миссияларға қатысып бітімгершілік борыштарын табысты атқарып келеді. Биыл олар өз міндеттерін Голан жоталарында алғаш рет дербес орындауға кірісті. Бұл әскеріміздің дайындық деңгейінің жоғары екенін және еліміздің әлемдік аренада беделін өсіп келе жатқанын анық көрсетеді, деді ол. Құрметті отан қорғаушылар, елге қызмет әр азаматтың қастерлі борышы. Бауыржан Момышұлы ерлік елдің қасиеті деп айтқан. Біз ел жүрек батырлар мен даңқты бабалардың ұрпағымыз. Сіздер осы жолды абыроймен жалғастырып келесіздер. Отан алдындағы қызметтеріңізге табыс тілеймін. Байрағымыз биік, тәуелсіздігіміз тұғырлы болсын. Су жаңа авиабазаның ашылуы барысында мемлекет басшысына қарулы күштердің, басқа да әскери құрамалардың ұшақтары мен тікұшақтардың, жауынгерлік және арнаулы техникалардың жаңа үлгілері таныстырылды. Сонымен қатар Тоқаев авиабазадағы бірқатар инфрақұрылымдық нысанды аралап шықты. Одан әрі президент әскери қалашықтың даңғазалында болып, құрметті қонақтар кітабына қолтаңбасын қалдырды. Ұлттық ұлан авиабазасының Астана әуе айлағында орналасуы жеке құрам мен техниканы қажет жеріне уақытында жеткізуге мүмкіндік бермек. Сондай-ақ әуеден барлау жүргізіп, зардап шеккендерді эвакуациялау кезінде ұлттық ұланның бөлімшелеріне авиациялық қолдау көрсететін болады. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы Астанадан президенттің телерадио кешенінің қолдауымен. Үкімет маусым аралық кезеңде көкөніс бағасының өсімін тежеу үшін алдын ала шаралар қабылдауды бастады. Күнделікті бағаның өзгеруіне талдау жасап, нарықты өз өнімімен толық қамтамасыз ету Бектеновтың басқармаларға берген тапсырмасы. Осы мәселе қаралған жиында премьер-министр келісім шарттарды уақытылы жасап, өнімдерді үздіксіз жеткізуді қамтамасыз етуді міндеттеп отыр. Толығырақ тілші тарқатады. Соңғы шаптада қарақұмық, пияз, күнбағыс, майы, ұн тағы басқа әлеметтік маңызы бар азық-түлік тауарларының бағасы 0,3% төмендегені байқалады. Айтарымыз бұл емес, көктем шыға маусым аралық кезеңнің әдеттегі көрінісін қайталап, көкөніс бағасының көтерілуі қалтаға соғады. Для их стабилизации мы напрямую контрактуем. Бағаны тұрақтандыру үшін Өзбекстан мен Тәжікстанның жеткізушілері мен делдалдарды қоспағанда бәсекеге қабілетті бағамен тікелей келісім шартқа отырамыз. Бұл жұмысты Қазтрейд жүзеге асыруда. 9 ауыл шаруашылық өнімдерін өндіруші кәсіпорыннан импорттық көкөністерді жеткізуге жалпы көлемі 4000 тонна картоп пен пиязды жеткізуге келісім шарттар жасалды. Үкіметте өткен отырыста жауаптыларға кем дегенде 18,16 мың тонны картоп,
7,12 000 тонна сәбіз, 5,000 тонна пиязды нарыққа енгізу туралы ұсыныс берілген айтылды. Бағаны тұрақтандыруға фискалдық және құқық қорғау органдарда тартылған. Олар сауда ставкасын асырған үшін және өнімсіз делдалдарға қатысты 1000-нан астам әкімшілік іс қозғады. С помощью электронных счетофактур. Электрондық шот-фактураларды қолдану арқылы 2,5 000 баға белгілеу тізбегі талданды. Сауда, салық және монополияға қарсы заңнаманы бұзудың 800-ден астам фактісі анықталды. Арман Шыққалиев жариялаған деректер халық үшін есеп емес, бейресми болса да. Жоғарыда аталған өнімдер бағасы арзандағанының бір дәлелі блогерлердің бірі жариялаған видео болды. Я хранил этот чек целый год только ради этого видео. Снова. Мы сравним с ценами из прошлого видео. Лук репчатый стоил 130 тенге, а сейчас 74. Мука цесна на 2 килограмма в прошлом году стоила 826 тенге. 803. Только курица, получается, подорожала. Макароны, маква, свитки. В прошлом году 479. Сейчас 305. Даже с акцией 447. В итоге чек, который в прошлом году стоил столько, в этом году стоит вот столько. Я тоже в шоке. Бұл бағалардың егже-тегжелі тізімінің бір бөлігі ғана. Жалпы алғанда, сәуір айында жылдық инфляция 8,7%-ға төмендеді деп хабарлайды ұлттық статистика басқармасы. Бірақ баға белгісі көптеген факторлардан тұратынын ұмытпаған жөн. Кезгелген өнімге өндіріс шығындары, шикізат бағасы, қызметкерлердің жалақысы, салықтар, көлік және тағы басқа сигарет. Бұған шенеуніктер айтқандай делдалдардың да әсері бар. Аружан Султанова, Эльмира Рахмешова, Нұрлан Шамбонов, ТДК, 42 телеарнасы. Су тасқынан зардап шеккен кәсіпкерлер үшін салық төлемдері бойынша кейінге қалдыру мерзімі осы жылдың 1 шілдесіне дейін. Бұл туралы Батыс Қазақстан облысының мемлекеттік кірістер департаменті өкілдері мәлімдеді. Салықтық әкімшілендіруді реттеудің өзге тәртібін белгілеу жөніндегі бұйрыққа биыл 17 сәуірде қол қойылды. Кейінге қалдыру су тасқынан зардап шеккен бизнес өкілдеріне салық төлемдері мен бизнес нысандарды тексерулердің барлық түрлері бойынша қолданылады. Перенести сроки сдачи налогового отчета. 2024 жылғы 1 наурыздан 30 маусымға дейінгі кезеңде басталатын салық есептілігін тапсыру мерзімдері 2024 жылғы 1 шілдеге ауыстырылады. Біз қазір қала және аудан әкімдіктерінен су тасқынынан зардап шеккендер бойынша ақпарат алып жатырмыз. Сол бойынша жұмыс жасайтын боламыз. Маңғыстау облысында жаңа мамандықтар атласын құру жобасы басталды. Тың бастаманы ғылым және жоғары білім министрлігі қаржыландырған. Энергетика, көлік, логистика, құрылыс саласының мамандары мемлекеттік жоғары оқу орындарымен бірлесе Foresight болжау әдісін қолдана отырып, келешек еңбек нарығына қажет мамандықтар тізімін құруда. Сюжетке зер салайық. Исенов университетінде Skills Technology Foresight әдісі негізінде Қазақстан өңірлерінің жаңа мамандықтарымен құзыреттер атылыстарын әзірлеу жобасы аясында энергетика, көлік және логистика, құрылыс салалары бойынша Foresight сессия өтті. Оған аталған салалардың білікті мамандары қатысты. Шараның мақсаты Foresight болжау әдісін қолдана отырып, болашақ еңбек нарығына қажетті мамандықтарды анықтау. Именно те люди, которые находятся здесь, эксперты в группах. Foresight сессия не мақсатты өткізіліп жатыр. Қатысушылар, яғни сарапшылар, болашақты болжауға тырысады. Олар энергетика, көліктік, логистика және құрылыс салаларының енді 15 жылдан кейін болашағы қалай болады деген сұрақтарға жауап іздейді. Соның нәтижесінде Маңғыстау облысында жаңа мамандықтардың атласы жасалады. Мәселен, бизнес саласы өздеріне қандай мамандар қажет болатынын алдын ала біліп дайындалады. Ал жоғары оқу орындары соған лайықты білім бағдарламаларын жасақтайды. Сессияның 1-ші күні энергетика мен көлік және логистика салалары бойынша 2 топ жұмыс істеді. Нәтижесінде теңіз ісінде жасанды интеллектті қолдану, ақылы жолдарды көбейтіп, жолдарда сервистік қызметтердің сапасын арттыру, транзиттік тасымалдау көлік түрлерін біріктіруді және мультимодульді операторлардың жұмысын синхрондау үшін цифрлық технологияларды пайдалану қажеттігі айтылды. Қазіргі таңда транспорт және логистика саласы бойынша мамандықтар тапшы. Капитандарымыз, аға механиктарымыз, аға көмекшілер капитандарын өте аз. Осы бойынша қазір осы форсат сессиясын пайдалана отырып, біздер жоғарғы отырған, жоғарғы лауазымды, жоғарғы орындарға ұсыныстарымыз беріңіз келеді. Осы біздің Маңғыстау өңіріне бізге теңіз саласын дамыту керек. Теңіз әлемдегі теңіз державасын айналымыз керек болып тұр. Ал энергетика саласы бойынша да өзекті трендтер анықталды. Тәжірибелі мамандар, болашақта ядролық инженер, ақылды желі дизайнері, жаңартылатын энергия жобаларының менеджері, кибер энергетик секілді жаңа мамандықтарға сұраныс болатынын айтады.
Ақтау Есенов атындағы Каспий университетін, инженерлік университетінде екі күн осы Фарсайт сессияны ұйымдастырған. Ұйымдастырғанда біздер осы жерде жан-жақтан келген эксперттермен оқулық және арнайы пән беретін оқытушылармен осы жерде сол біздің нағызғы қазіргі көтеретін энергетика саласында сұрақтарды талқыладық. Квалификацияларды оқытатын модераторлардың өздерінің білімен біліктері де өте тәуір. Энергетика саласында алғарай дамып көтеріліп бәтір. Сол себепте де біздерге в целом мамандарды жаңарту мәселесі туындап тұр. Мысал үшін қазір біздің Маңғыстау өңірімізде жетіспейтін мамандар бар. Жетіспейтін мамандар ол инженер-релейщики, техники-релейщики, жаңағыдай расчет есебін шығарып білетіндер, метрологтар өте маңызды маман. Ворсайт сессияда құрылыс саласы да назардан тыс қалмады. Мамандардың айтуынша жүктерді құрылыс алаңдарына тасымалдау үшін ұшқышсыз дрондар пайдалы болуда. Болашақта оған сұраныс арта түспек. Сондай-ақ бүгінде құрылыс саласында кадр тапшы. Цифрландыру қолға алу қажет. Сессияның нәтижесінде үш сала бойынша маңызды деген 30-ға жуық тренд анықталды. Жобаның келесі сатысында алынған мәліметтер сараланып, жаңа мамандықтардың тізімі шығады. Skills, Technology, Ворсайт әдіс негізінде Қазақстан өңірлерінің жаңа мамандықтар мен құзыреттер атласын әзірлеу жобасы. Қазақстан Республикасы ғылым және жоғары білім министрлігі гранттық қаржыландыру негізінде жүзеге асуда. Оның аясында Маңғыстау, Атырау, Қостанай, Алматы, Түркістан, Ұлытау облыстарына арналған жаңа мамандықтардың атласы жасалады. Жасұлан Мұқан, Мұқағали Нұрдәулет, арнайы тілшілер үшін Маңғыстау облысынан. Енді электрокөліктерге иелері арнайы белгі жапсыруы тиіс. Мамыр айынан бастап осындай талап күшіне енеді. Жол бойындағы тағы бір жаңалық бірнеше жаңа жол белгісі енгізілген. 6 мамырдан бастап жол жүру қағидаларына енгізілген өзгерістер күшіне енеді. Жолдағы қауіпсіздікті нығайтуға арналған бірнеше жаңа заң қабылданған. Жаңадан енгізілген жол жүру ережесіне сәйкес, енді самокатты да кез келген жерде жүргізуге рұқсат жоқ. Міндет түрде жасыңыз 18-ге толуы тиіс, сонымен қатар басыңызды қорғайтын бас киім болу шарт. Бұған қоса жол бойында да бұл құрылғыны жүргізуге рұқсат берілмейді. Тек қана адам жүретін тротуарлар мен ара қашықты сақтай отырып қозғалуы тиіс. Бізде электр самокатты басқару үшін жолдың оң жақ бөлігімен, тротуармен, велодорожкамен, жаңа веложолдармен жүруге болады. Және электр самокатты басқару үшін міндетті түрде 18-ге толу керек. Сонда оның жүргізуші санаттар куәлігі болу керек. В санаты ма, С санаты ма, А санаты ма, міндетті түрде тек бір санат болса любой. Сонымен қатар электр самокатты жаңағы мас күйде басқаруға болмайды. Әрбір ел азаматының күн сайын үйінен шыққан сәтінен бастап алдынан кезіктіретін ең бірінші заң талабы жол қозғалысы ережесін сақтау десек қателесе қоймаспыз. Бұл әсіресе көшесі көлікке толған ірі елді мекендерге қатысты. Көлік демекші кейінгі жылдары бұл салада өзгеріс көп. Жол қозғалысының электр самокат, мопед секілді жаңа қатысушылары пайда болды. Осыған орай жол ережелеріне де өзгеріс енгізу күн тәртібінде тұрған мәселенің бірі. Яғни жолдағы қауіпсіздікті нығайту үшін бірнеше белгі қосылды. Мәселен, электр көліктері қолдану тиіс міндетті айырым белгісі, диагоналды жаяу жүргіншілер өткелі белгісі, қарама-қарсы жүріс бөлігінің соңы, қарама-қарсы жүріс бөлігіне қайта ауысу белгілері енгізілді. Мәселен, бұған дейін қос шалпақ сызықты кескені үшін жүргізуші айыппұл арқалайтын болса, енді бір тұтас сызықты да кесіп өтсе жауапкершілікке тартылады. Сонымен қатар елді мекендегі автобустардың жылдамдығы сағатына 50 км-ге дейін төмендетіледі. Бұған дейін тірек қимыл аппараты бұзылған бірінші және екінші санаттағы мүмкіндігі шектеулі адамдар үшін бірнеше жеңілдік болған. Олар арнайы мүгедектерге арналған тұрақ белгісінен немесе тыйым салынған аймақтарға тоқтай алатын. Енді бұл қатарға тірек қимыл аппараты бұзылған үшінші санаттағы ерекше жандар қосылады. Бірақ олардың көліктерінде мүгедектікті білдіретін арнайы танымдық белгісі болуы тиіс. Жыл басынан бері Кибершерифпен облыста 4000-нан аса жылдамдық ережесін бұзу факт анықталыпты. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК Ақыркектілер арнасы. Саяжайдағы үйлерді жалға алып тұрғындардың да шығыны өтеледі. Бұл туралы өңірлік коммуникациялар алаңында өткен брифингте облыс әкімінің орынбасары Тілепберген Каюпов айтты. Тек ол үшін тұрғындар комиссияға қажетті құжаттарды тапсыру керек.
Батыс Қазақстан облысында қазір төтенше жағдайдың салдарын жою жұмыстары жүріп жатыр. Облыс бойынша 420 үй тұруға жарамсыз деп танылған. Қазір бұл баспаналарды бұзу жұмыстары жүруде. Орнына жаңа тұрғын жай тұрғызылады. Егер комиссия су кірген үйді қарап шығып, тұруға жарамды деген баға берсе, онда үкімет үйге жөндеу жүргізуге ақша төлейді. Ол үшін облыс деңгейде арнайы комиссия құрылды. Сол комиссия өзінің жұмысын арнайы ұлттық экономика министрлігімен бірлесіп жүргізетін болады. Қарыздарын төлеу мерзімдерін кейінге шегеру бойынша, су тасқынан зардап шеккендерге несиелер бойынша төлемдер 24 жылдың 1 сәуірі мен 30 маусымы аралығында 3 ай мерзімге кейінге қалдырылады. Бүгінгі күні комиссия үйлерді аралап бағалау жұмыстарын жүргізіп жатыр. Ешкімнің де өтінішілігі назардан тыс қалмайды. Су тасқынынан келген барлық шығын өтеледі деп атап өтті аймақ басшысының орынбасары. Оған қоса мал шығын өтеуге облыстық бюджет резервінен 187 миллион теңге қаражат бөлінген. Бұл сома біртіндеп құжат жинаған отбасыларға және бір жолғы 100 айлық есептік көрсеткіш сомасында демеу қаржы ретінде төленеді. Осы аптадағы шығындар 587 миллион теңгеге қосымша 100 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде бір жолғы әлеуметтік көмек жазап шеккен тұрғындарымызға да бөлініп отыр, ол күні бүгінге төленіп басталды. Бұл жерде басым сома Орал қаласы бойынша. Үшіншіден 278 миллион теңге көлемінде қаражат облыстық бюджеттен аудандардағы электр желілерін қалпына келтіру жұмыстарын, бұл да шұғыл шығындар, кезек күттірмейтін жұмыстар электр желілеріміз қалпымызға келтіруіміз керек. Бұдан бөлек суға кеткен тұрғындардың мүлкіне де өтемақы беріледі. Оның ішінде тұрмыстық техникалар шығыны нарықтық бағаға сәйкес өтеледі. Суға кеткен мүліктердің арнайы тізімі бекітілген. Оны лицензиясы бар тәуелсіз бағалаушы есептейді. Бір сөзбен айтқанда, су жаңа техника сатып алып берілмейді. Тек бекітілген тізімге сәйкес шығынның құны ғана төленеді. Жалпы тұрмыстық техника мен мүлікке берілетін сома 553 800 теңгеден аспайды. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК қыркүйек телеарнасы. Қадірменді телекөрермен, осы сағатқа келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Келесі эфирде амандықта жүздескенше.